Синдром Дауна дегеніміз негізінен алып айтқанда генетикалық ауру болып есептелінеді. 12 аптадан бастап поликлиникаларда жүктілік кезінде скринингпенен әр айда 2 рет, кейде 3 рет шақырып тексерулер болады. Іштегі баланың синдром Дауна мүмкіндігін 80%-ға дейін қанынан анықтай алады. Дәрігерлер ата-анасына осылай бұл бала синдром Дауна болады, аборт жасау керек деген жаңа ұсынысты қойса, жоқ алланың басқа салғанын көреміз деп ары қарай бала дүниеге келеді. Бала дүниеге келгеннен кейін ол баланың екі түрлі жағдай болады. Біреуі ақыл ойының дамуы кенде болады, екіншісі тірек қимыл әрекеті қол аяғының жұмыс істеуі дұрыс болмайды, рефлекстері жақсы болмайды. Синдром Дауна балалардың көбі ЗПР болып тілдің ақыл ойының дамуы кемдігі көп кездеседі. Бірақ синдром Дауна балалар әдетте 2-3 жаста жүріп кететін мүмкіндігі зор, көбінде сол кесер жасап жатамыз. Бірақ ақыл ойының дамуына кейбір синдром Дауна өте ауыр түрде болмаған жағдайда емдегенде қалыпты бала деңгейіне жеткізуге мүмкіндігі бар.